5000 жылдық уақыт сүзгісінен өтіп, сан ғасыр шыңдалған Қытай медицинасы ауруды емдеудің оңтайлы тәсілі екені баршаға аян. Дәстүрлі Қытай емін алу үшін шетел асудың қажеті жоқ. Себебі шығыс медицинасы арқылы емдейтін Шипамет орталығында осы ем-дом әдісін терең меңгерген білікті мамандар шоғырланған. Бүгінде 10 мыңнан астам адамға көмек көрсеткен емханаға 10 жыл толды. Отасыз емдейтін орталық нәтижелі ем көрсетудің ең үздік тәсілдерін қолданумен ерекшеленеді. Осы 10 жылдан бері Қазақстанда Қытай медицина мен Россия, Еуропа медицинасының ерекшелігін бірлестіріп отырып, осы астихандрус, грижа ауруларын емдеуде көптеген тәжірибені жинадық. Осы тәжірибелерімізмен бөлісу мақсатында осындай үлкен іс-шараны ұйымдастырып отырмыз. Өткені қазір Қазақстанда көптеген адамдар түрлі себептерден омыртқа ауруларымен көптеп ауруда. Біздің медицина орталығымыз өзіміздің ерекше ем түрлерімізді ашық жариялау арқылы көптеген халыққа қол ұшымызды көрсетсек деген ойдамыз. Шипамет орталығының бір ерекшелігі білікті дәрігерлер алдымен аурудың себебін іздеуге ден қояды. Емдеу нүктелеріне жасалатын массаж, алтын инемен емдеу, физио емдеу, хиджама, тұз алу, фитотерапия емхананың негізгі емдеу тәсілдері. Олар арқылы омыртқалық грыжа, астехондроз, жүрек дерті, асқазан өт, ұйқысыздық, балалардың сал ауруларына қарсы ем шаралар қолданады. Шығыс Қытай Шипамет орталығының негізгі орын алатын дәстүрінің біреуі сырқатпен көбірек әңгімелесіп, сырқат ауырған кісілерге өзіміздің ем-домымызды өзіне үйрету, қалай одан сақтануымыз керек, қалай күресуіміз керек, соған күш жігер бітіру. Ине пышақ әдісімен емдеу жолын алға қойған орталықтың 10 жылдық ашық есік күніне келгендер көп болды. Олар дәрігерлерге сұрақ қойып, көкейлеріндегі түйткілді сауалдарына жауаптарын алды. Емдеу процесі қалай жүргізіліп, қандай әдістер қолданылатынын көрді. Ал Шипаметтен дертін тапқан ағайын өз ойларын ортаға салып, жылы лебіздерін жеткізді. Емхана қызметкерлері келген қонақтарға жақсы жағдай жасап, соңында бір мәрте тегін қызмет алу мүмкіндігін беретін жеңілдік қағаздарын таратты. Құдайға шүкір, мен осы Астанадан келіп, сол Шипамет емханасын естіп, емделуге келдім. Осы бір жұма ем алдым. Құдайға шүкір, сол емдері өте жақсы болды. Жаңа массаж, ине салды. Ине терапиясы менен массаж терапиясын алдым. Оқалау терапиясы еді. Өзімді сондай керемет жақсы сезіндім сол терапиялардан кейін. Ауырып ем іздегенше, ауырмайтын жол іздеген абзал. Ал ауырған жағдайда дертіңіздің дауасын табуға көмектесетін емхана тапқан жөн. Дәрігерлерінің біліктілік деңгейін арттырып, сапалы қызмет көрсетуді алға қойған Шипамет халықаралық Қытай медицина орталығының есігі келем деушілерге әрдайым ашық. Қуаныш Сейтқанов, Аслер Жұмадуллаев, Асларна.